Сәлеметсіздерме білім алушылар. Мен биология пәні мұғалімі Абдыгалыкова Света Байкеқызы. Сабақтың тақырыбы: зәр шығару жүйесі мүшелерінің құрылысы мен қызметі. Бүйректің құрылысы. Білім алушылар, бүгінгі сабақта сіздер адамның зәр шығару жүйесі мүшелерінің құрылысы мен қызметін сипаттайсыздар. Бүйректің құрылымдық бөліктерін танып білесіздер. Білім алушылар, зәр түсінің түрлі болуының себептері неде деп ойлайсыздар? Көптеген ауруларды анықтау үшін зәрді талдауға алып зерттейтінін білесіздер. Зәрдің сарғыш түсті болуы оның құрамындағы урахром пигментіне байланысты. Урахром гемоглобиннің ыдырауынан ішек пен бүйректе өт пигментінен түзіледі. Сондай ақ талдау барысында зәрдің құрамындағы азотты өнімдердің мөлшері де тексеріледі. Бұл дәрігерге науқас ағзасындағы зат алмасудың бұзылу себептерін анықтауға мүмкіндік береді. Білім алушылар, зәр экскреция өнімі. Экскреция немесе бөліп шығару дегеніміз ыдыраудың соңғы өнімдерін ағзадан шығару процесі. Сіздер суреттен бірнеше экскреторлық мүшелерді көріп тұрсыздар. Мысалы, өкпе ағзадан көмірқышқыл газын, тері терді, асқазан асқазан сөлін, бауыр өтті, бүйрек зәрді бөліп шығарады. Зәрдің шамамен 96% су, 1,5% биорганикалық заттар, ал органикалық заттар 2,5% құрайды. Зәрде хлорлы натрий мөлшері көбірек, сульфаттар, фосфаттар, калий, кальций, магний карбонаттары аз мөлшерін құрайды. Зәр құрамындағы азотты қосылыстар несепнәр, аммиак, зәр қышқылы. Несепнәр бауырда аммиактан түзіледі. Және зәр құрамында зәр қышқылы мен несепнәр көбірек кездеседі. Ересек адам тәулігіне шамамен 1,5 литрдей зәр бөледі. Білім алушылар, сіздер зәрдің құрамымен таныстыңыздар. Зәрді бөлетін жүйе зәр шығару жүйесі. Оның негізгі мүшесі бүйрек. Бүйректен екі несебағар шығып, қуықпен жалғасады. Зәр шығару жүйесі зәр шығару өзегімен аяқталады. Одан басқа сіздер суреттен көк түспен бүйрек венасын, қызыл түспен бүйрек артериясын көріп отырсыздар. Ыдырау өнімдерін шығарудың негізгі мүшесі бүйрек. Ағзадағы зат алмасу соңғы өнімдерінің 75% бүйрек арқылы шығарылады. Бүйрек құрсақ қуысында бірінші және екінші бел омыртқаның екі жағында орналасқан, ол үрме бұршақ пішінді қызғылт қоңыр түсті. Оң жақтағы бүйрек сол жақтағы бүйректен сәл төменірек, 1-1,5 сантиметр төменірек орналасқан. Себебі оң жақ бүйрекке үстіндегі бауырдың салмағы түседі. Бүйректің сыртқы жиегі дөңес, ішкі жиегі ойыс. Ойыс жағы омыртқа жотасына қарай бағытталған. Ойыс жағында бүйрек артерия тамырлары, бүйрек вена тамырлары, жүйке талшықтары мен несебағар жолдары болады. Бүйректің бұл жері бүйрек қақпасы деп аталады. Әр бүйректің салмағы шамамен 150 грамм. Бүйректің сыртын қалың май қабаты қаптайды. Бүйрек қоңырқай түсті, сырты қыртысты және іші бозғылт түсті милы заттан түзілген. Бүйректің ойыс жағында шағын қуысы болады. Оны бүйректің астаушасы дейді. Сіздер бүйректің жарып көрсетілген құрылысы бойынша аталған бүйрек бөлімдерін көре аласыздар. Бірінші қыртысты зат, екінші пирамидалар, үшінші бүйрек емізікшелері, төртінші кіші тостағаншалар, бесінші бүйрек қақпасы, алтыншы бүйрек түбекшесі, жетінші несеп ағар. Зәр шығару жүйесінің мүшелері қызметіне байланысты екіге ажыратылады. Зәр түзуші мүше ол тек қана бүйрек, ал зәр шығарушы мүшелер несебағар, қуық, зәр шығару өзегі. Зәр шығарушы мүшелердің міндеті зәрді жылжыту, оның жиналуы, уақытша сақталуы, ағзадан шығарылуы. Зәр тасымалдаушы мүшелердің қабырғасы үш қабаттан тұрады.
Сырткы кабат тыгыз дәнекер ұлпасынан түзілген кабат, ортаңғы кабат бірыңғай салалы бұлшықет кабаты, ішкі кабат эпителий кабаты. Несебағар қабырғасы қалың бұлшықетті түтікше пішінді жұп мүше. Ересек адамдарда оның диаметрі 6-8 мм, ұзындығы 25-30 см. Несебағар бүйректі қуықпен жалғастырады. Қуық жамбас қуысындағы тікшектің алдыңғы жағында орналасқан бұлшықетті мүше. Қуықта зәр уақытша жиналады. Ол ересек адамда қабырғасы қалың бұлшықеттен түзілген. Несебағардың да қуықтың да қабырғасындағы бұлшықет талшықтары бірыңғай салалы бұлшықет ұлпасынан тұрады. Қуықтың бұлшықеті жиырылғанда жиналған зәр шығару өзегі арқылы сыртқа шығарылады. Ересек адамда қуықтың сыйымдылығы шамамен 500 мл. Қуық бос тұрғанда ішкі сілемейлі қабығы қатпарлы болады, зәрге несепке толғанда қатпарлары жазылып, текстеледі. Зәр шығару өзегінің құрылысы ер адамдар мен әйел адамдарда бірдей емес. Ер адамда ол бір мезгілде жыныс әрі зәр шығару жүйесінің мүшесі, әйелде ол тек зәр шығару қызметін атқарады. Білім алушылар, әрбір 5 минут сайын біздің ағзамыздағы қан бүйректен өтеді. Қан ағза жасушаларындағы зиянды заттарды бүйрекке әкеледі. Бүйректің ең басты қызметі сүзу. Ол қанды зиянды заттардан тазартады. Тазартылған қан вена қан тамырлары арқылы жүрекке өтеді. Бүйректің бұдан да басқа қызметтері бар. Бүйректе несеп немесе зәр түзіледі. Су мен тұздың мөлшерін реттейді. Қан және басқа да сұйықтықтың құрамын реттейді. Сол арқылы ағзаның ішкі ортасының тұрақтылығын сақтайды. Сондай-ақ қандағы тұз концентрациясы мен жасуша арқылы ағып өтетін сұйықтықтардың осмостық қысымын реттейді. Егер де дене сұйықтығындағы тұз концентрациясы жасушаның ішіндегі концентрациядан артық болса, су жасушадан шығып, жасуша бүрісіп қалады. Білім алушылар, бүйректің қызметін түсіну үшін оның құрылымдық және қызметтік бірлігі нефронның құрылысымен танысайық. Бірінші, капилляр шумағының қаптамасы, немесе бау мен капсуласы деп те аталады. Екінші, капиллярлар шумағы. Үшінші, нефрон өзекшесі. Төртінші, капиллярлар шумағы. Бесінші, жинағыш түтікше. Алтыншы, бүйрек артериясы. Жетінші, бүйрек венасы. Егер байқасаңыздар, капиллярлар шумағы екі рет аталды. Бірінші, капиллярлар шумағы бау мен капсуласының ішінде орналасса, екінші капиллярлар шумағы нефрон өзекшесінің арасында орналасқан. Нефронды негізгі екі бөлімге бөліп қарастыруға болады. Сыртынан қоршап жатқан бөлімі бүйрек денешігі деп аталады, ол қыртысты затта орналасқан, сондықтан қыртысты қабаттың түсі қоңырқай болып көрінеді. Ал екінші бөлігі нефрон өзекшелері. Олар бүйректе иір-иір болып шумақталып, боз затында орналасқан. Нефрон өзекшесі иректеліп, әрі өзара қосылып, жинағыш түтікшелерді құрайды. Олар тікелей пирамидалармен байланысқан. Күн өте ыстық болып, сіз бірнеше стакан су іштіңіз. Туындыған қажеттілік үшін бір-біріне ұқсайтын, осыған жауап беретін екі ұқсас мүше қадағалайды. Олар ағзадағы су мөлшерін реттеп отырады. Қандағы соңғы өнімдерді шығарып және ағзаға қажет витаминдер мен гормондарды қашан қалыпқа келтіру керек екенін біледі. Бұлардың негізгі қызметі ағзадағы соңғы өнімдерді шығару. Бүкіл денеміздегі 8 литр қан осы бүйректеріміз арқылы күніне 20-дан 25-ке дейін өтеді. Бұл дегеніміз біздің бүйректеріміз бір тәулікте 180 литрге жуық қанды сүзіп өзіне өткізеді. Сіздің қаныңыздың құрамы әрдайым сіздің жеген тағамыңызға байланысты өзгеріп отырады. Сол себепті біздің бүйректеріміз тоқтаусыз жұмыс істеуі керек. Қан бүйрекке артериялар арқылы өтеді. Сол артериялар бүкіл бүйрек бойынша тармақтала келіп, ең кіші сосудтарға айналады. Ал бұлар ішкі құрылым бірліктерімен, яғни нефрондармен байланысады.
Ал бүйректегі нефрондар саны миллионға жетеді. Бұлар қанды тазартатын фильтрлар мен датчиктерді тұрады. Міне біз осы жерден біз бұл жүйенің қаншалықты жіңішке әрі нақты екенін біле аламыз. Қанды тазарту үшін әр нефрон екі өте мықты құралды пайдаланады. Оның бірі шар тәрізді шумақ, екіншісі ұзын созылыңқы келген трубка канал. Шумақ каналға тек арнайы заттарды өткізеді. Мысалы, минералдар мен витаминдер. Әрі қарай түтікшелер қызметі бұл заттардың ағзаға қажет не қажет еместігін анықтау. Егер керек болса, бұлар қайта қанға ену үшін белгілі бір мөлшерде сіңіріледі. Бірақ қанға тек қажетті заттар ғана болмайды, сонымен қатар шығарылу өнімдері де болады. Ал нефрондар олармен не істеу керек екенін шешуі керек. Канал ағзаға қажет емес заттарды анықтайды. Мысалы, нәруздардың ыдырауынан кейін қалған несебнер және де оны ағзадан шығаратын екі ұзын түтікше мүше, яғни несебағардан соңғы ыдырау өнімдері шығарылады. Каналдардың ішіндегі өнімдер қуыққа өтеді, ал қуықтан олар мәңгі ағзадан шығады. Несебнер құрамында су болады. Егер бүйрек несебнер құрамындағы су мөлшерін артып кеткенін байқаса, мысалы, сіз тоқтамай бірнеше стакан су ішкен кезде бүйрек артық суды ағзадан шығарылуға жібереді. Ал керісінше су мөлшері азайып кетсе, бүйрек суды қайта қан құрамына жібереді. Сол себепті несебнер құрамында су мөлшері аз болса, зәр түсі сары болады. Егер сіз аз мөлшерде су ішсеңіз, бүйректеріңіз су мөлшерін реттей отырып, бүкіл ағзаға су мөлшерін қадағалайды. Бірақ бұнымен бүйректердің атқаратын қызметі шектеліп қоймайды. Бүйрек ренин гормонының секрециясы үшін D витаминін пайдалана алады. Ал бұл гормон қан қысымын көтереді, және де екінші гормон құрамында қызыл денешіктердің санын көбейтетін эритропоэтин үшін пайдаланылады. Бүйрексіз біздің ағзамыздағы су мөлшері біздің бақылауымыздан шығып кетереді. Біз әр тамақтанған сайын біздің ағзамызда тазартылмаған заттар кіреледі. Біздің ағзамызда тазартылмаған заттарға толып өлетін еді. Нақтырақ айтқанда, біздің бүйректеріміз бүкіл ағзадағы керексіз заттардың шығарылуын ғана қамтамасыз етіп, біздің өмір сүруімізді бақылап отыр. Бүйректен тәулігіне 1700-1800 литрден астам қан ағып өтеді. Бүйректе зәрдің түзілуі оның қанмен ерекше қамтамасыз етілуіне тікелей байланысты. Бүйректе зәрдің түзілуі екі кезеңнен тұрады. Бірінші сүзу немесе фильтрация кезеңі, екінші қайта сіңірілу немесе реабсорбция кезеңі. Латынша абсорбция сүзілу, ре қосымша кері қайту деген ұғымдарды білдіреді. Зәр түзілудің сүзу кезеңінде бүйректің қыртысты затында орналасқан бүйрек денешігіндегі қылтамыр шумағындағы қаннан зәр бөлінеді. Мұны бірінші реттік зәр түзілу деп атайды. Бірінші рет түзілген зәрдің мөлшері өте көп болады. Бүйректен ағып өтетін әрбір 10 литр қаннан 1 литр бірінші реттік зәр түзіледі. Бірінші реттік зәрдің құрамы қан сарысуына ұқсас, бірақ онда гемоглобин, альбумин, фибриноген секілді нәруыздар болмайды. Бірінші рет түзілген зәрдің құрамындағы судың көп мөлшері қайтадан қанға өтеді. Сонымен бірге ағзаға қажетті қан, амин қышқылдары, натрий, калий иондары, су және басқа заттар да қайтадан қанға сіңіріледі. Судың және басқа заттардың қайтадан қанға сіңірілуі нәтижесінде тәулігіне шамамен 1,5 литр екінші реттік зәр түзіледі. Білім алушылар, мына құралдарды пайдаланып, зәр шығару жүйесінің қызметін қарастырайық. Ол үшін бізге қажет шыны ыдыс, бүйректің қызметін атқаратын кесілген пластикалық бөтелке және оған скотч арқылы жалғанған пластикалық түтікшелер несебағардың қызметін атқаратын болады. Ал қуық пен зәр шығару өзегінің қызметін воронка атқарады. Сонымен біздің ағзамызға келіп түскен кез келген сұйықтық қан арқылы бүйрекке өтеді. Бүйрек қанды сүзгіден өткізіп зәр түзеді. Түзілген зәр бүйректен несебағар арқылы қуыққа өтіп, зәр шығару өзегі арқылы
ағзадан сыртқа шығарылады. Білім алушылар, кейбір адамның ағзасында бүйрегінде тас пайда болуы мүмкін. Соның әсері қандай болатынын байқап көрелік. Мәселен, оң жақ бүйректе ұсақ тастар пайда болды. Ал сол жақ бүйректе тас жоқ, сондықтан ол өз қызметін өте жақсы деңгейде атқаруы тиіс. Сонымен біз оң жақ бүйректе сұйықтықтың әлі де орнынан толық қозғала алмай тұрғанын көріп тұрмыз. Себебі оның жылжуына ұсақ тастар кедергі. Ағзамыздағы кезгеген мүшенің қызметі екі жолмен реттеледі. Бірінші жүйке жүйесі арқылы жүйкелік реттелу, екінші гормондар арқылы гуморалдық реттелу. Сол секілді зәрдің сыртқа шығарылуы вегетативті жүйке жүйесінің бақылауында, яғни жұлынның сегіз көз бөлімі арқылы жүзеге асады. Ал гуморалдық реттелуде аралық ми гипоталамус пен гипофиз қатысады. Бүйрек қызметін реттеуге аралық мидан, нақтырақ айтсақ гипоталамустан түзіліп, гипофиздің артқы бөлімінен бөлінетін вазопрессин гормоны да қатысады. Зәрдің бөліну мөлшері әсер ететін заттарға, тағамға және орта жағдайына да байланысты. Суық күндері суды көп ішіп, құрамында нәрізі көп тағамдарды пайдаланғанда зәр көп бөлінеді. Ауаның температураны жоғарылауы, құрғақ тамақ зәр бөлінуін азайтады. Білім алушылар, сіздерге жаңа практикалық түрде зәр шығару жүйесінің қызметі демонстрацияланды. Бұл жерде зәр шығару жүйесінің құрылысын модельдеу реттілігі берілген. Енді бүгінгі тақырып бойынша алған білімді бекітелік. Бірінші тапсырма. Суреттен зәр шығару мүшелерін анықтаңыз. Жауабы: бірінші қан тамырлары, екінші бүйрек, үшінші несеп ағар, төртінші қуық, бесінші зәр шығару өзегі. Екінші тапсырма. Берілген бүйрек құрылымын сипаттамаларымен сәйкестендіріңіз. Бүйрек, қыртысты қабат, несеп ағар, қуық, бүйрек венасы, зәр шығару өзегі, капсула, бүйрек бастаушасы, бүйрек артериясы, сфинктер, мыйлы қабат. Аталған құрылымды бірінші бағанға сипаттамаларына сәйкестендіріп орналастыру қажет. Жауабы: зәр шығару өзегі зәрді қуықтан дене сыртына бөліп шығарады. Бүйрек венасы оттексіз қанды бүйректен алып шығады. Мыйлы қабат бүйректің бозғылт түсті қабаты. Сфинктер зәрдің қуықтан шығуына қатысатын бұлшықеттер. Қыртысты қабат бүйректің қоңырқай түсті қабаты. Бүйрек артериясы оттекке қаныққан қанды бүйрекке алып келеді. Қуық зәр шығару өзегіне өткенге дейін зәрді уақытша жинайды. Капсула бір қабатты эпителий жасушаларынан түзілген бүйректің функциялық бірлігі. Несеп ағар бүйректе түзілген зәрдің қуыққа өту жолы. Бүйрек қандағы улы заттарды сүзеді. Үшінші тапсырма. Зәр түзілу кезеңдерінің қызметтерін анықтаңыз. Бірінші бағанда зәр түзілу кезеңдері берілген, екінші бағанда қызметі. Жауабы: бірінші сүзу немесе фильтрация кезеңінде тәулігіне шамамен 150 мл зәр түзіледі. Бірінші реттік зәр түзіледі, құрамы қан плазмасына ұқсайды. Қан плазмасының бүйрек капсуласының ішіне өтуі, қанның капилляр шумағына түсуі. Екінші қайта сору немесе реабсорбция кезеңінде екінші реттік зәр түзіледі, тәулігіне 1,5 литр зәр түзіледі. Су және пайдалы заттар қанға кері қайтарылады,
Ziyanды заттардың сүзілуі, түзілген зәрдің жинағыш түтікшеге бағытталуы. Білім алушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.